Ассалаумағалейкум достар, менің есімім Мерғали Дүйсен. Бұл менің YouTube каналым. Осы әңгімені соңына дейін тыңдап, лайктарыңызды басып, пікірлеріңізді жазып, мені қолдай отырыңыздар. Байлар да жылайды. Арада 1,5 жылдай уақыт өтті. Бөкен мен Сәуле қыздарының жыл садақасын бергелі үйде жалғыз. Зәулім сарайлары бос қаңыраған. Екеуі таңертең отырып үнсіз шай ішкен болады. Кейде тіпті үстелге қойған нандарының да шеті сынбастан қалады. Ортаншылы 11-ші сыныпты бітіргенсін ұбт-ға қатыспастан емтиханын тапсырды да Асыл-Арман бағдарламасымен Көкшетауға асып кеткен. Өткенде кімнен естігені белгісіз, жыл садақаға бір күнге келіп, жолдас балдарымен Тәкөннің басына барып Құран оқып кеткен. Бұлар барғанда бір тал ақ раушан гүлінің суреті салынған кішірек қара мраморды көрді. Соның іс екенін сезген, бірақ не істей алсын? Үнсіз келді, үнсіз кетті. Оған да себепші өздері. Тәкөннің жаназасы болардан бір күн бұрын ұшақпен жеткен үлкен ол келіп, азан-қазан көрісіп болып, қазан ошақ жақта жүрген інісін сен қайда қарадың деп жұдырықпен салып жіберген. Қазан ошақты қарап жүрген ағайындар зорға айырып алыпты. Содан бері ортаншыл тілден қалды. Жоқ, сақау мұлқау боп қалған жоқ. Тек бар кінәні өзінен көргендей өзіне қабылдап алған. Содан болар сөйлемей жағашқан емес. Ақша тамақ киімді сұраған емес. Сабағы біткенше жолдастарының үйіне қонып, ара гідік үйге кеп кетеді. Сәлемдескеннен басқа жағашпайды. Сол үнсіз күйінде Көкшетау асты. Үлкен ұлда қарындасының жетісін бергесін астанасын асты. Жай кеткен жоқ, артынан лау етіп өсек шығарып кетті. Бөкеңнің баласы кәдуілге ине тығатын наркоман екен. Ауылдағы құрдас балдары көріпті. Соны салып алса, түк білдірмей жүреді екен. Онысы болмай қалса, жын қаққандай болып жүретінге ұқсайды деген. Бірақ Бөкеңнің де Сәуленің де қазір бір нәрсе айтарға немесе сұрауға зауқы жоқ. Дел сал күйде жүрген. Олар үшін өмір қайраңда қалған, кеме іспеттес тоқтап қалған күйде жүрді. Бұл қазақтың бір жақсы қасиеттерінің бірі, ол кісісі қайтыс болған үйді кезек-кезек көңіл шайға шақырып, ол үйді қайғысымен жеке дара тастамайтындығында. Көңіл шайда арақ ішілмегендіктен келелі әңгімелер айтылып, бұрынғылардан қалған жақсы сөздер еске алынып, азалы кісі ашылысып, әңгімеге араласып, көңілі бөлінеді. Азаны ұмыттырып, адамдармен араласып кетуге септігін тигізер жақсы отырыс. Сонымен өлмесе де күлмес күй кешіп, жылын өткізді. Үлкен ұлдан хабар жоқ деп алаңдап жүргенде Астанадан хабар жетті. Баласы наркотикті шамадан тыс пайдаланып, ауруханада ес-түссіз жатыр деген. Жан ұшыра жеткен екеуін баланың деканы қарсы алды. Ол сабақты қойған, әркіммен қаңғып, нашақорлар үйлерін жағалап кеткен екен. Қазір шүкір, беті бері қарады, бірақ әлсіреп қалған. Енді тек жақсы күтім керек, назардан тыс қалмау керек. Есірткі іздеген кезде еліріп кетпеу үшін ең кемі 1 ай осы ауруханада қаратыңыздар деп кеңес берді. Екеуі ұлының палатасына кіргенде көргендері жан түршігерлік көрініс болды. Төсекте жатқан тірі әруақ сияқты. Көзінің айналасы көкпеңбек, бет аузы қуарып, сұрғылт ақ ұлдары жатты. Ту алыстан қарағандай шүңірейген көздердің болар болмас жылдыры бұл адамның әлі де кеудесінде жаны бар екенін білдіріп тұр. Ұлы болар болмас сәлемдесу ретін жасап, ернін жыбырлатты. Сәуле еңкейіп сүймекші болып еді, бетіне өңіле бере қорқып кетті. Ұлының көздері жансызданып қалғандай әсер берді. Амалсыз маңдайынан бір ескеді де шыдай алмай палатадан шығып кетті. Дәлізге барып көз жасына ерік берді. Бөкен орынды қалып баласының бетіне қарап отырып ойға шомды.
Иә, бөке, қара, анықтап қарап ал, бұл сенің ісің, сен тудырдың, сен осындай жағдайға жеткіздің. Сен, иә, сен әке. Осы балалар бақытты болу үшін барымды салам дедің. Қылмысқа бардың, пара алдың, ешкімнің обал сауабына қарамадың. Бақыттың мәні осылар, өздерін өмірдің еркесі сезінсе деп ойладың. Керек те, керек емес те дүниелерді толтырып қойдың. Әйелің екеуің жұрттың баласының үлесін осылардың аузына тостыңдар. Өздеріңді өздерің жұбатып, бәрі де балалардың болашағы үшін ғой деп. Қанша адамның көз жасынан аттап кеттіңдер. Не болды? Не таптың? Балалардың бақыты осы ма? Жалғыз гүлің қара жердің астында. Мына ұлың не тірі емес, не өлік емес, алды бұлыңғыр. Адам боп кете ме жоқ па, бір Алла білет деп, үнсіз отырған Бөкен шошып оянғандай болды. Алла, иә, бұл Алланы есіне алды. Өмірінде Құдайды қанша айтса да, тап сол кісі мені аңдып тұрмаған шығар. Менен басқада пендешілік қылып жүргендер жеткілікті ғой. Солармен айналыссын. Мен бала шағамды ешкімге телміртпей бағып отырмын. Соған да рахмет айтсын. Құдайларың, бала шаға түгел, қара бастарын баға алмай жүрген қаншама қаңғыбас жүр. Соларды реттеп алсын деп, Құдаймен де саудаласқан сәттері болған. Енді міне, шарасыздықтың алдында тұрғанда Алланың атын есіне алды. О жаратқан, сен не шынымен де барсың ба не? Үн-түнсіз, оп-оңай алдыңа әкеліп жыққаның ба не деп ойлай бастады да, тағы да шошып кетті. Кешірігөр жаратқан, өзімді өзім қаралып отырып, саған шек келтірсем. Мен кезінде отбасыма, үйіме деп ақша, байлық, мансап тасымай, отбасыма сабыр, иман, ынсап жиғанымда, мүмкін тәкөнім тірі болар ма еді? Өзіне өзі қол көтеру зор күнә екенін түсінер ме еді? Бізден безгенінде сенен сая табар ма еді? Әттең-ай деп, таусылып отырғанда баласы қыбыр еткендей болды. Балам не, бірдеңе қажет пе? Мамаңды іздедің бе? Қазір қарайын деп, аурухананың дәлізінен іздеп кетті. Мамасы жақын маңдағы дүкендердің бірінен 2 пакет оның мұнысын алып келе жатқан бет екен. Бұлар қайта келгенде қасындағы кезекші дәрігер, ол ұйықтап жатыр, енді кешке таман келерсіздер деп шығарып салды. Содан бұлар бір жерден тамақтанып алайық, сосын түстен соң бас дәрігеріне жолығайық. Қасына адам қалу керек болса, біреуміз қалармыз деп шешті. Ауруханаға жақын жерден бір кафеден тамақтанып болғасын, есік алдына шыққаны сол еді. Құдай ризалық үшін қайыр садақа беріңші деп бір қаңғыбас келіп тұр екен. Бөкен өмірінде бірінші рет шын көңілден қалтасынан 1000 теңге шығарып қайыршыға садақа ұстатты. Бөкен кетіп бара жатқан қайыршының артынан ұзақ қарап тұрып, өзін бір түрлі жеңіл сезінді. Сол қайыршы мұның жарты жүгін арқалап бара жатқандай. Алқымынан алып, қылғындырып тұрған көрінбес ала арқан сәл болса да босаңсып, еркіндік сезінгендей күй кешті. Осындай сезіммен бас дәрігерге келіп, ұлының хал жағдайын білді. Бас дәрігер, ұлыңыз бір ажалдан қалды, енді күтім қажет. Есірткі тәуелділіктен бірте-бірте шығармасақ, организм есірткі талап етіп, қысқан кезде өліп кетуі мүмкін. Сондықтан білікті мамандардың қарауында болғаны дұрыс деп нығыздап қойды. Алайда біздегі онда ем шаралар ақылы. Сол жағын қаперіңізге берейін деп отырмын деді. Бөкен, енді ол жағын өздеріңіз қарарсыздар. Мен бастапқы бірінші айдың ақшасын төлеп кетейін. Осы айдың аяғына қарай қалған аударып жіберермін. Сосын біздің қажетіміз болмаса, біз ауылға қайта берейік. Сізге сенсек те артымызға қарайлай кетеміз ғой деп болар болмас күрсінді. Ағасы, бәрі бір Алланың қолында. Біз өз міндетімізді ғана орындаймыз, және жақсы орындаймыз. Ол жағынан қам жемеңіздер деп бұларды шығарып салды. Бұлар төлемдерінің бәрін төлеп, баласының қасында 15-20 минуттай отырып, қасында қалған мен пайда жоғын айтып, 2 айдан соң келіп алып кететінін айтты да, кешегі Астана Маңғыстау пойызына отырды. Алдын ала тапсырыс бермегесін, купеден орын болмай,
плацкарт вагонның үстіңгі орындарын қанағат етті. Пойыздағы 2 тәулікке әзер шыдаған Бөкеннің есінде қалғана ақтөбелік бір ақсақалдың әңгімесі. Інім-ай, жаныңа мұқият таппасаң, өзіңді қоярға жер таппай өзіңді өзің мүшесің. Аллаға бет бұр, Алла ұлық. Кеткенің келіп, өшкенің жанып, жоғың табылсын десең, Алладан сұра. Алла беруші. Тек сұрай біл деп нығыздады. Ағасы ай кеткенім келер, жоғалғаным табылар, өшкенім қалай жанбақ, өшкенім қара жердің қойында жатса дегеніне ақсақал, өзі беріп өз алған Құдай қайтарып беруді білмес деп бедің дегенде, бұл іштей мырс етті. Әйел бала туудан өтіп кеткен, жас әйел алуға бұның құлқы жоқ, сонда қалай бермекші деп ойлап үлгерген жоқ. Ақсақал, оны сенмен ақылдаспайды, өзі реттер, сен сұра, тіле, беретініне сен деп тағы нығыздап қойды. Қалған уақытта үнсіз келді десе де болады. Тағы есінде жол серіктің әйтеке түсеміз деп ойын бөліп жібергені. Бұл ақсақалды тамбурға дейін шығарып салды. Жерден 2 еңгезердей баласы күтіп алды. Ассалаумағалейкум, әке, шаршамай жеттің бе? Қане бер жақында деп екеуі аяғын жерге тигізбей көтеріп алды. Қандай бақытты әке деп ойлап үлгерген жоқ. Ақсақал бұған қарап, Алланы тап, соған сен, сонда ғана сағанда бақыт бетін бұрады. Сен шын ниеттеніп бастасаң, Құдай өзі жол көрсетеді. Тек әр сәтті ойланып жүр деп алыстай берді. Бөкен ауылға өзгеріп келді. Келе сала жұмыстас жігіттерден жақсы сауатты молда сұрады. Әркім өз білгенін айтып кетіп еді, бұл есепші жолдасының сөзіне ден қойды. Есепші: Меңдібай деген жас бала бар. Уақытында мешітте дәріс алып, соңынан Ташкент асып, білімін жетілдіріп келді. Осындағы жақсы сауатты тақсырдың батасын алып қалған жігіт. Бір рудың молдасы. Көбіне ауылда болмайды. Алыс жақыннан келген ағайындар арасы Қызылорда. Берісі өзен жақтағы Темір бабаға дейін ертіп кетіп, баяғы ата-бабалардың қорымдарынан арғы аталарын іздеп тауып, құлып тастарын оқытып жүр. Сол балаға жолық, өкінбейсің дегенге бұл сол Меңдібайды іздеп жүріп тапты. Айтса айтқандай жуас артық әңгімесі жоқ, сыпайы, сабырмен сөйлеп, бұның сұрақтарына жауап беріп отыр. Ағасы, Аллаға барар жол әуелі ниет, содан иман, өзіңді тазала, жан дүниеңді тазала. Көкіректе өкпе, наз, біреуге деген ашу қалмау керек. Иманың дұрыс болмаса, мен тек намаз оқысам болды, Құдайға тіке жол ашам деген емес. Әуелі өзіңіз соған дайынсыз ба, соны біліңіз. Адамнан жасырғанды Құдайдан жасыра алмайсыз. Мойныңызда қанша күнәңіз болса да, шын тілесеңіз, тәубеңізге түссеңіз, Алла ұлық, кешіре біледі. 99 адам өлтіріп, 100-шісіне келгенде тәубесіне түскендерді де кешірген. Сондықтан аға, жүрегіңізге сәуле төгіле бастаған екен, содан айырылып қалмаңыз. Мен сізге әуелі таң намазын үйретейін. Калима қайыруды үйретейін. Көңіліңізге құрттай күмән, күпірлік туса, тіліңізді калимаға келтіріңіз. Сонда жеңілдейсіз аға. Ниет қабыл болсын деп, бұған солардың айтылуын жазып көрсетіп, алғашқы тіл сындыруын үйретті. Содан бері де 1,5 жылдай уақыт өтті. Өмірлерде бір сарынға түскен. Үлкен ұлды 2 айдан соң алып келген. Сөйлейді, жүреді, ішіп жейді, тек ақыл есі кеміс адам құсап, ештеңеге зауқсыз, ештеңеге қызықпайтын әйтеуір бір тірі жан иесі. Жұмысы да бұрынғы, әкім ауысып, орнына тағайындалған әкім өз адамдарымен келсе де, бұл өзінің бөлімінде қала берген. Әйелінің дүкендері де өз-өздерін қамтып отырар жағдайда. Бұрынғыдай ауысқан түйіскен қапталдан түсер ақша болмаса да, дүкендер орташа айналымда. Бүгінде жұмыстан келіп, үлкен ұлмен әңгімелесіп болып, қазақша әріптермен жазылған Құран аудармаларын оқып отырған. Әйелі сәулегерді. Зияшжан хабарласты. Жағдайым жақсы, республикалық газеттерге өлеңдер шығыпты.
солардың электронды нұсқаларын жіберген. Қазір жүктеп қоям. Қолың босағасын оқырсың деп, бұны тағы естелік ойларға көміп кетті. Иә, Зияш сол баяғы өлердей жек көрген қаршадай қыз. Қанша ұрсып, қанша жексе де, көздерінен от шашып, аға сіз қателеспеңіз, аға мұныңыз тым артық деп бетіне тіке қарап сөйлейтін қыз. Тәкөннің жетісін бергесін бұл аппақ ақ тастан қима там салып бастаған. Арасында өзі барып, сол там салып жатқандардан хабар алып тұратын. Сондай бір барғанда там салып жатқан бір жігіт, аға, осында арасында қызмен бір келіншек келіп кетеді. Қызыңыздың басында ұзақ жылап, басындағы топырағын сипалап, аялап, күбірлесіп сөйлесіп кетіп жүргендей болады. Әдетте жұма күні түстен соң келеді дегенді естіп, келесі жұмада аңдып барып үстінен түсті. Иә, сол Зияш мамасымен. Бұны көріп, жылдам кетіп қалғылары келіп еді. Бұл тоқтатып, кешіріңдер. Енді Тәкөн сіздерге де, маған да жоқ. Енді бөлінер неміз қалды. Зияш қызым, сенің алдыңда үлкен күнәлімін. Сол күні мен сені оның қасында қалдырғанымда, ол тірі болар ма еді? Әттең-ай. Көзімді басқан шел, менен ақшаға өскен кеудем соны байқатты маған. Кешір айнам, кешір ағаңды деп, алдарында бәрін айтып салды. Жоқ аға, олай мүжіле бермеңіз. Толқын өлімі маған да біраз ой салып кетті. Көп сабақ алдым. Соны қазіргі қатарлас құрбы-құрдастарыма түсіндіріп, жастар мен ата-ана арасында үлкен көпір боларлық бірдеңелер жазып жүрмін. Аға, сабыр етіңіз. Алладан күшті емеспіз. Сабыр ағасы, сабыр деп бұның кеудесіне басын қойды. Бөкен сасып қалды. Иә, сол Тәкөні папасына риза боп жақсы көріп кеткенде, дәл осылай кеудесіне басын қойып, сендей папа тек менде бар, папа деп тұрушы еді. Бөкен көзіне келіп қалған жасты әрең жасырды. Шофер екеуі Зияшты мамасымен ауылға дейін жеткізіп тастап, шоферді босатып, өзі қаңырап тұрған үйін кілттеп алып, ұзақ жылады. Кешке дейін жылады. Кешке жуынып, шайынып, дым болмағандай әйелінің алдында отырды. Сол күні ол шайды ұзақ ішті. Әйелмен шүйіркелесіп отырып, ашылып сөйлескен. Сол Зияш жастар арасында беделді болып келе жатты. Көптеген жиналыстарда сөйлеп, ата-ана мен бала арасындағы конфликті ситуацияларды қалай шешуге болады деген тақырыпта салиқалы, мәнді сөйлеп, жастарға жол көрсетіп жүрді. Тіпті 11-ші сынып оқып жүріп, 7-ші, 9-ші сыныптардың психологиялық ашық сабақтарына қатысып, ақыл ойлармен бөлісіп, жасөспірім, атап айтқанда өтпелі кезең саналатын бала жасындағыларға жеме-жемге келгенде ешқандай ата-ана баласына жаман болсын демейді. Бірақ соны қалай қабылдайсыздар, соны ұғынайық. Ата-ана мен ұрсыспай, ашық сөйлесіп, бөлсейік. Ештеңені іштеріңе жинамаңыздар. Менікі дұрыс, олар қателесет деген ұғымды тастап, ортақ мәміле табуға тырысайық деп, келелі ақылын беріп жүріп, ата-ана мен бала, отбасылық тәрбие деген тақырыпта ғылыми жоба жасап, онысы республикада жүлделі орынға ие болған. Ауыл жастарына өзіне өзі қол көтеру ол қиын жағдайдан шығар жол емес. Жағдайдан шығар жол онымен күресіп, кез келген мәселені ақылдасып шешуге болатынын дәлелдеп беріп жүрген жан. Сол Зияш Тәкөннің қырқында бұлармен бірге болып, басына да бірге барған. Қырқынан соң Сәуле, Зияш жаным, Тәкөннің киімінен керегіңді ал, естелікке. Енді кім киеді оларды? Бізді ұмытпа. Келіп кетіп жүрші жаным. Осы үйдің есігі саған ашық жаным деген. Зияш Тәкөннің бөлмесінде бір уақыт үнсіз отырды да, ештеңе алмайым. Мына бір рамкедегі фотосын алайын деді. Е, келіп кетіп бұлармен әңгімелесіп, көңілдерін аулап жүрді. Алматыға универге грантпен түсіп, соған кеткелі жатқанда, осы үйге келіп, әдемі ыдысқа отырғызылған раушан гүлін әкеліп берген. Аға апа, жақсылап баптаңыздар, ашуланып ұрыспаңыздар, езіліп мүжіле бермеңіздер, гүл сезімтал болады. Мен білем, сезем, сіздерде бәрі дұрысталады. Мына гүл әдемі ақ раушан гүл шығарады.
сеніңіздер деп бұларға дем берсе, сәулеге көңілін бөлер ермек тауып беріп кетті. Арасында жалғыз қалғанда сол гүлді айналшықтап, күбірлеп сөйлесіп жүреді. Иә, үйлерінде бұрында гүлдер көп еді. Бірақ осы гүл еріксіз өзіне шақырып тұрады. Тек әлі гүл ашар емес. Иә, сөйткен Зияш телефонмен хабарласып, бұлардың хал жағдайын біліп тұрады. Бір мамыр айының шуақты күнінде таң намазын оқып, шай тамақтарын ішіп, ауланың оны-мұны тазалығын қарап, үлкен ұлға мештіңді тастама, түсінбесең де бара бер. Алла бір күні болмаса, бір күні санаңды ашады. Соны тілей бер. Адамзатқа тіршілік нәрін сепкен Алла ұлық. Бізге қиындықтан шығар жолда көрсетеді деп, ұлын айналшықтап жүрген Бөкенді әйелі айғайлап шақырды. Бөке, папасы дейм, бер келші. Мынаны қара дегенге үйіне жылдамдатып кірсе, Тәкөннің бөлмесінде раушан гүлі әппақ, ақ раушан гүлін ашқан екен. Екеуі де құдіретке бас игендей үнсіз тұрып қалды. Мынау керемет, мынау Алланың берген тұспалы шығар. Кеттім, жеті нанға нан елейін. Құдай-ай жаратқан-ай деп Сәуле ас үйге жүгірді. Бөкен жаймен ғана күбірлеп, Алла, кешірімшіл Алла, кешірімдеші күнәларымызды. Алла құдіреті күшті Алла деп Ықылас сүресін іштей қайталап тұрғанда, есік алдына машина кеп тоқтады. Бөкен де Сәуле де аулаға шықты. Кең ашық тұрған дарбазадан қасында іші білініп қалған сүйкімді келіншек бар. Жетегінде тәй-тәй басып жүрген тұлымшағы желберген кішкентай қыз бар. Ортаншы ұл кіріп келе жатты. Бөкен түс көргендей боп тұрғанда, ең бірінші Сәуле, Тәкөнтайым, келдің бе құлыншағым деп бар даусымен кішкентай қызды құшақтай алды. Сонда ғана Бөкен кішкене қыздың Тәкөннен аумай қалған тірі көшірмес екенін байқады. Сол кішкене бүлдіршінің алдына тізерлей отыра қалып, Алла, шүкір Алла, тәубе деп жас шуып кеткен бетін сипай, кішкентай қызды әйелімен қосып құшақтады. Ортаншылда жас келіншегі де үнсіз жылап тұрды. Бірақ бұл бақыт пен қуаныштың, мұң мен сағыныштың көз жастары еді. Бір қызығы, әншейінде адам жатырқап, тосырқап жылайтын қыз, осы екеуінің құшағында үнсіз ғана тұра берді. Бұл кішкентай қыз ортаншы ұл мен көкшетаулық келіннің Торғын атты тұңғыш еді. Жаңа ғана гүл ашып, жан-жағын қуантып тұрған ақ раушан мен кішкене Торғынның бар өмірі алды. Бөкен мен Сәуле ортаншы ұлдың келуіне, келін әкелуіне, сүйкімді кішкене Торғынның келуіне әуелі Құдай садақа таратып, соңынан үлкен той берді. Көкшетаулық келін жетімдер үйінде өскен қыз болатын. Соны естіген Сәуле мен Бөкен дүкендерінен түскен пайданың 40%-ын үлкен ұлдың атынан сол балалар үйіне аударып тұруға шешті. Бірақ ол тек екеуі білер құпия. Алла қуанышты күндерін көп қылғай.